қызықты жауап үлгердік жарнамаға дейін. Үміткер келді және үміткердің бір ерекшелігі бар. Және ол үміткер кімді таңдады екен? Таңдау да ерекше айтпақшы. Иә, таңдау да ерекше. Шүкірала дедіңіздер. Мен өткеннен бері айтып жүрмін ғой. Шынымен жаным ашиды енді. Бірақ в хорошем смысле. Аяулымға кесекен деп жүрмін, шын айтам. Неге сенің аяулымға жаның ашып жүрсің? Жоқ енді, негізі жақсы адам ғой негізі. Негізі жақсы адам ғой. Біреу жаман деді ма не? Жоқ, өзім замандасым үшін Шақмырза. Шақмырза, мен айтсам ғой, мына жерде ерекше адамға келді деді ғой. Ерекше жан ол Шүкірала ғой. А неге Шүкірала ерекше? Шүкірала бәрімен ашуымен өзі танылды ғой бәрімен. Бәріне. Сол үшін ерекше. Білмеймін, мейірімді жігітке ұқсайды ма? Шақмырза, мен айтайын. А, айта. Бұл жерде Шүкірала деп айтып жатқан себебі аты да ерекше ғой енді. О, мынау дұрыс жауап. Есімінің өзі. Мен айта кетсем, мен Мақпалға келді деп ойлаймын, ерекше жан. Өткені бір шынымен де өзі ерекшелігі ғой шамалы. Мақпалдың ерекшелігін қайдан көріп та? Мен ерекше емеспін, просто сендер әлі кішкентай баласыңдар, сондықтан ерекшелігім жоқ менің. Мен мына комплимент қабылдай алмайды ғой. Маған келсе жақсы болушы еді негізі. Өзім де күтіп жүрмін. Ол ерекшелікті түсіну үшін жас керек болатындай қандай ерекшелік деп отырмын да. Жарайды енді, кішкентай балалар түсінбейді. Бірақ үміткер кімді таңдапты және кім келіпті? Екі сауал өте маңызды. Жауабын жарнамадан кейін деп айтқым келіп тұр да. Жоқ, экраннан көрейік. Мен Нұрланұлы Досхан, жасым 20-да, Қызылорда қаласының тумасымын. Менің үміткерге қоятын талабым: өнерге жақын, үйде отыруға дайын, тұрмыс құрмаған. Егер менің осы талаптарыма сай болсаң, мен сені күтемін. Міне. Ох, Досхан, кеше келдің, бүгін үміткер. Қандай керемет, е, қатысушылар. Өзің таң қалып тұрған шығарсың. Иә, өзім ерекше таң қалып тұрмын, негізі кеше ғана келдім, бүгін келіп отыр. Былай тез болады деп ойламадың? Былай ойлаған жоқпын негізі, басқа біреуге келеді деп ойлатқанмын ғой, Айса жанға ма келеді деп ойлаған. Меніңше Айса жанда ерекше дегенге. Ерекше үміткер, ерекше қатысушы дегенге Айса жанда мен деп отты да ішінен Досхан шыққан кезде. Осы мен дәуірме тесіп қоясыңдаршы, тиіспеңдерші болған негізі. Жоқ, көрдік қой, дайындалып жатқаным. Жоқ, мен дайындалмадым, мен наоборот уже ұстадым өзімді. Маған келе. Мен Айса жанның қай жері ерекше деймін да? Неге Айса жан деп атсыңдар? О, жоқ енді, ерекше продюсер. Майра, күшті сұрақ. Жауабын берсеші енді. Мен білмеймін ғой сол. Жоқ, неге ерекше деп атсыңдар? Енді оны сенен сұрау керек қой, Айсыз жанның қай жері ерекше? Мен сон Майра, қол жете алмаған жігітті жамандамай қойшы болды. Мен сені жамандап жатқан жоқпын, мен сені айтып жатырмын, неге именно Айса жанды ерекше деп жатсыңдар деп. Ол қай жерімен ерекшеленеді? Енді красавчик өзіміз сияқты. Сен де красавчик, екі красавчик, ол мен атаймын арасында партны. Екеуміз, а? Попробуем де. Айта ғой. Бұл жерде бауырым, сен сөзің келіспеймін. Барлық жігіттің түрі де бәрі бірдей ғой. Жоқ енді, бәрін бөліп жарып жатқан жоқпын. Бұл ерекше деп жігіттердің барлығы красавчик. Ерекше не красавчик? Бәрібір жігіт өзінше ерекше, өзінше мырза ғой. Тиіп жатыр, красавчик десе болды, бәріміз красавчик. Мен түсінбей отқам, шынымен Майра бәрімізден ерекше қылып бір Айса жан таңдады ғой. Сол нәрсе ғой саған қойып жатқан. Неге ерекшелікке өзің айтып берсей деп жатыр саған? Мен соны айтып тұрмын ғой, қандай ерекшелігі бар екенін. Ол басқа образта бүгін ана дейтін образта нормально. Сырты ғана ерекше ғой енді былай. Сырты бүтін, іші түтін дейсің ғой. Сырты бүтін, іші түтін адам ғой. Ал негізі айтпақшы, мен енді байқап отырмын, біздің сізде татуировка бар екен ғой, иә? Иә, бар татуировка бар. Мүмкін. Мә, Досхан, саған Майра қауіпті алаң. Сіз дейді, Мишаньға түстіңіз Майраның. Жоқ, қазір Айса жанды айтып жатырмын, просто екеуін байланыстырып, біз сияқты деп, Айса жан мен сияқты деп жатыр да. Мүлде басқаша түсіндірсін. Сол татуировканы айтты ма? Майра енді кеше Айса жанды жіберді, бүгін қайттан Досхан байға көз түсіп жатқан сияқты. Негізі бізде Сәния екеумізге қызық болып бара жатыр, қандай үміткер келді екен деген сияқты. Неге Сәния екеумізге қызық болып бара жатыр, қандай үміткер келді? Себебі мен жауап берейінші, біз Досханның досымыз, Досханға сразу айтып қоямыз, саған қандай үміткер келеді, біздің кастингтен өтеді деп. Күшті. Дос деген нәрсені қалай түсінесіздер, соны айтыңыздаршы маған. Дос деген бір-біріне поддержка беру, қандай жағдай болмасын, қасынан табылу и бір-бірімізді өте керемет түсіну. Біз бір-бірімізді көзімізге қарап түсіну. Бір күннің ішінде көп поддержка беріп қойдыңыздар ғой. Жоқ, бір күн емес, сіз кеше
болмаған екен, азап түсінбей отқан сияқтысыз. Біз Досхан мен Галина, жоқ, мен ондай вандада емес. Мен кеше болмасам да бұл жерде не болғанын білем. Сіздер қазіргі TikTok-та, Instagram әлемінде сөйлесетіндеріңізді білемін ол жағын. Я, бірақ дегенмен Instagram-да бір-бірімен керемет жақсы араласатын адамдардың өздері дос бола ма жалпы? Санала ма? Қатысушылар. Бола алатын сияқты. Мен осы сұраққа жауап берейін. Мен сіздерге қыз бен жігіттің арасында достық бола ма деп жатыр ғой. Алдағы күндерде мен сіздерге осы қыз бен достың арасында, қыз бен жігіттің арасында достық болатынын сіздерге дәлелдеп беремін. Қалай? Енді оны алдағы уақытта интрига болсын кішігірім. Ондай жоқ. Бір әрекетпен дәлелдейсің бе? Бір әрекетпен дәлелдеп беремін. Бұл жерде Галинаның көзі негізі Досханға қатты түсіп жүр. Байқап жүрміз соны. Не болды, бір тіпті келіп бірдеңе болса, көзің түсті деп. Бұл жерде Досхан, бұл жерде қиындау болады оны дәлелдеу. Себебі жарайды, сен тараптан бір достық сезім бар шығар. Арғы тараптардан ондай сезім болмай қалуы мүмкін де, түсінесің бе? Біздің қыздар достыққа ондай немен қарамайды біздің қыздар. Өзің қырын салады сразу. Мен бұл бағдарламаға келмес бұрын танысыпсыз ғой. Галина мен де, Сания мен де. Енді қандай қыз екенін білемін да. Сен дос ретінде қарайсың да. Жоқ, мейлі ғой, былай ғой. Ол жарайды. Достық дәлелдейсіздер ме, дәлелдемейсіздер ме? Көреміз алдағы уақытта не болатын. Үміткер ерекше дедік. Соған назар аудардыңыздар ма? Айсажан. Ерекшелігі кішігірім сезіп отырмын да, бір таныс бізге бір жан шулатқан осы 7-ші маусымда. Сенің жүрегіңді сойып өтпей ме қазір шыққан үміткер, қалай ойлайсың? Айсажанға қатысы бар адам сияқты ғой. Негізі бүгін таңертең Айсажан студияға келген кезде таныс, бірақ қатысушыларға бейтаныс жандарды көрдің бе? Иә. Жігіт пе еді, қыз ба еді? Қыз еді да, жігіт еді да. Көрдім иә, байқадым. Не үшін келді деп ойлайсың? Не үшін келді деп өзіме сұрақ қойдым. Сіз бәріне сұрақ қойдың, не істеп жатыр бұл жерде бұл деп енді. Көрдің яғни? Көрдім иә. Көрдік. Байқадық. Бірақ ол емес, ол железобетонны айтам, ол емес. Қайдан білесің сен? Шахмырза. Мен енді бір жыл адамды білген үшін енді примерно сетшірт жағасын адамды білдім, енді с кем встречался, кіммен жүрді білемін ғой, ол адам келмейді. Дегенмен қазір мына есіктен әдеміше келген, бойы ұзын, арық қыз кіріп келеді. Ол келмейді. Жанел келеді, Шахмырза. Камила ханым, мен нақты айта аламын, келмейді деп. Келсе де Досханға келмейтін еді деп ойлаймын. Неге? Неге Досханға келмейді? Сен жаңа Айсажанды красавчик дедің, а ол саған қарай керек. Ол жаңа сәмнеме жоқ, красавчик қой? Жоқ, енді Досхан красавчик негізі, жақсы бала. А неге Досханға келмеуі мүмкін? Енді сәл-пәл талаптарды білемін ғой адамды, Камила ханым. Талаптарын жаңа оқыдық? Жоқ, оның емес. Сол келетін жанымыздың, сол келетін адамымыздың айтып отырмын. А сен кімді меңзеп отырсың? А біз кімді айтып отырмыз, Камила ханым? Сен кімді айтып отырсың? Мен Камила кімді айтып отқанын біліп отырмын, а сен кімді айтып отырсың? Мен Медина туралы айтып отырмын. А, Мединаны көрдің ба бүгін? Иә. А біз... Көрдік? Не, көрдім. Не, не істейсіңдер? Көріп қойдым, көздерім көріп қойды, сойып алыстар ма не? Бірақ ол точно келмейді. Жарайды. Я бы не была так уверена, деп айтқым келіп. Жарайды, шақырайық, танысайық. Келіңіз. Нормально, бота, қош келді. Ой, ой, ой. Отыр. Қайтеміз. Шындығы қуаныш сезімдер шыдалмай қалып кешірді. Жоқ, мен осы жерде ұрысқым кеп тұрған жоқ. Негіз ұрсу керек едік, е? Бірақ ана жігіттің сон шама кәдімгідей дірілдеп кеткені, жүрегінің соғып кеткені, тіпті не айтып, не қойғанын білмей сасқалақтап қалды деп есептеймін. Это нормально. Танымайсың, танымаймын деші, брат, пожалуйста. Мен таны тұрған жоқ, мешек. Ой, красавчик. Танымасаң, онда таныстырайық. Қош келдіңіз, есіміңіз. Қайырлы күн, баршаңызға. Есімім Бота.
Жасым 22-де, Тараз қаласының тумасы боламын. Керемет. Досханның кеше ғана келгенін көріп, и алғашқы үміткер болайын дедім сразу. Ешкімге бермей. Сәлеметсіз бе, Бота ханым. Привет. Танысқаныма қуаныштымын. Менің есім Досхан. Жасым 22-де дедіңіз бе? Иә, жасым 22-де. Тараз қаласынан. Иә. Сізге жас мәселе емес па? Енді махаббат ештеңе қарамайды деп ойлаймын. Негізі. Шын көңіл жарасып жатса, ол ешқандай кедергі емес деп ойлаймын. Дұрыс. Қалай дедің? Бота ханым дедің бе? Ханым дедім. Бота ханым. А, ханым. Бота ханым деп айтып жатыр деп ойлап қалдым. Мен сөйтіп елестеттім негізі. Бота ханым. Бота ханым деп айтқан жоқпын. Менің түрік тілінен беретін апайым бар еді университетте, Абылай хан университетінде. Бота ханым деген. Сол кісінің де Бота ханым, Бота ханым, Бота ханым сәлем сізге айтпақшы, я жолдап қояйыншы. Сөйтіп енді басқа сұрақтар жоқ дейсің ғой. Жасын білдің, бұл жетеді. Енді өзім де қобалжып тұрмын. Негізі жобасы кім екенін танымайсың, е, Досхан? Жоқ, мүлде танып тұрған жоқпын. Онда, иә, онда жақсы екен. Ендеше көптен көп сұрақтарың болу керек қой. Өзіңіз жайлы айтсаңыз, қандай оқуды бітірдіңіз, қай жақта оқыдыңыз, үйіңізде неше адам? Негізі мен химик-технолог мамандығын бітіргенмін. Тараз қаласында оқып бітірдім. Отбасымда толық отбасыданмын. Бауырым бар өзімнен кейінгі. Үйдің үлкенімін, жалғыз қызбын. Әзірше айтарым осы. Сіз де айта кетсеңіз болады. Мен Тараз қаласынан, Тараз қаласынан деп жатыр ғой. Тараз қаласы. Мен мамам, кстати, Қызылордадан тоже. Оқы. Мен Тараз қаласын өте жақсы көремін. Ерте өткені мен Тараз қаласын өте жақсы көремін. Өткені сол жақта 1 жыл менің 365 күнім армияда сол жақта өткен. Тараз қаласында. Сол себептен Тараз қаласын ерекше жақсы көремін. Руыңыз? Руым Ошақты, Тасжүрек. Ошақты. Сіздің руыңыз? Менің руым Найман. Күшті, керемет. Кешірім өтінем, сұрақ қойсам бола ма? Болады. Бота, қош келдіңіз. Сізді көргеніме қуаныштымын. Өте керемет жігітті таңдап келіп отырсыз. Енді естіген шығарсыз, біз Досханның досымыз, сондықтан кастингтен өту керек. Өте керемет жігітті таңдап келгенімді. Жоқ, тыңдап алмаймын, сен мен тыңдап ал. Бұл жерде мен бастап сөйлеп отырмын. Тыңдау мәдениеті деген болады. Бірінші кім бастайды, соны до конца тыңдап алу керек, өтініш. Бұл жердің тәртібін маған үйрететін сен емессің. Жетінші маусымның қатысушысы болған, тыңдау дегенде бізден жақсырақ білесіз ғой. Сондықтан бірінші мен сөзімді аяғына дейін жеткізіп алайын. Сен маған үйрететін ешкім емессің, Сәния. Мен сенің пікіріңді тыңдауға міндетті емеспін. Мен сенің жаныңда отырған қатысушы емеспін. Біріншіден, бұл жердің тәртібін маған үйрететіндей. Екіншіден, я мен білемін өте керемет жігітті таңдап келгенімді. Және де мен келгеннен кейін бұл жерде сендердің ешқайсың оған дос болмайсыңдар. Павел, қолынан келеді. Жарайды, осы тұста мен сұрағымды әлі айықтаған жоқпын, Нұрболат. Сіз қатысушы болып, маған сыйластық таныта алмасаңыз, мен де сізді тыңдай алмайды екен. Бұл жерде былай бәрінің көзі бар ғой. Бірінші көрдіздер, кім-кімге сыйластық танытпаған. Мен мына жерде неліктен қатысушы болып отырмын? Менің сізге сұрақ қойғым келе ма, мен қоямын. И бұл жерде мен сұрағымды до конца сіз тыңдай алмадыңыз. Енді сұрағымды тыңдап алыңыз. Айттық, Досханға айтып тұрсыз ғой, бұдан кейін дос бола алмайды деп. Оны алдағы уақытта көре жатармыз. Көре жатармыз. Иә, көре жатармыз. Енді мынаған қараңыз. Сіз дайынсыз ба Галина екеуміздің кастингімізден өтуге? Бірақ менің уже сомнением бар, что өтетініңізге. Сендерді кастингтен өткізеді. Галина, сен дайынсың ба? Өтетініңізге дейсің ба? А, Галина? Жоқ. Сәния, сендеріміз Бота сендерді кастингтен өткізетін сияқты ғой. Жоқ, негізі кастинг деген ол әзіл ретінде шығып кеткен нәрсе ғой, бірақ енді турасынан қарайтын болсақ, менің Ботаны кастингтен өткізу қиын. Өтіп кетті дейсің ғой, болды өтіп кетті. Иә, өтіп кетті десе. Осы тұста тағы бір нәрсе айта кетейінші, біз алдында Нұрболат, Бота, Кемеңгер мен төртеуміз стримға шыққан болатынбыз. Сол кезде Ботаның маған айтқаны бар еді, Сәния неге халықтың бәрі Сәнияның аузын жапсын деп жүр, сен не істеп қойдың сонша деп. Сондағы сен кімсің менің айтатындай, менің аузымды жабу үшін келіп отырсың ба қазір Досханға емес? Менің аузымды жабатын сен емессің, соны жақсылап біліп ал. Хорошо, успокойся. Во-первых, біз тыға көшкен жоқпыз әлі, на ты мы никогда еще не переходили. Мен сізге сіз деп сөйлеп отырмын, и сізден де сол нәрсені сұраймын, чтобы сіз маған сіз деп сөйлегеніңізді, сіз маған ты деп сөйлеп ешкім емес. Маған... Во-первых, во-вторых, жаным, сен маған қызға емессің, успокойся. Отыра берші, пожалуйста. Маған қалай ыңғайлы, солай сөйлеймін. Маған қалай сөйлеу керек екенін үйрететін
сен емес. Я бүйтіп айтайықшы онда ше, но бардак болып кетті мына жер. Қырыла бермеңдерші, өтініш, қош келдің бота. Жалпы жақсы жігіт келіп отырсың ғой. Сенің соң қарақатынасың қашан тоқтады? Және тоқтау себебі неде? Және үш сұрақ қой, махаббатта нені кешіре алмайтыныңа көзің жетті. Негізі я білгем ол сұрақтың қойылатынын. Жалпы осыдан 2 ай немесе 2 жарым ай шамасында тоқтады, бұрын точнее тоқтады. Куәгер болдық. Я барлықтарыңыз куәгер болдыңыздар. Біріншіден ата-ананың қарсылығымен. Негізі бірінші себеп ол емес, біріншіден көзге шөп салу, екіншіден ата-ананың қарсылығы. Ал мен арақатынаста өтірікті және көзге шөп салуды кешірмеймін. Бұл жерде Камила ханым айта салайын, бота келгеніне шынымен де қуаныштымыз да. Бұл жерде өтірік қасқырлау, түрлері ашты, қыздарымыз бәрі тілдерін құп деп жұтып алып ботаға қарап тұр да. Бота, күттік сені негізі. Мына есіктен Мединаның кіріп келмегеніне риза ғой, сені көргеніне кәдімгідей өте қуаныштымын. Жоқ, мен мына жерде Камила ханым түсінбей отырмын да, Айса жанның келгеніне қуаныштымын. Бәріміз қуаныштымыз, қош келдіңіз, қадамыңызға гүл бітсін. Бірақ мына жерде отырып алып, өтірік қасқырлау, ты докажи өтірік екен. Артық сөйлеме, аузың бар екен деп аузыңа келгенді оттайтын. Құралай, сен қасқыр емес адамсың ғой. Енді сондықтан өтірік қой. Сөйтіп мен айтып жатырмын да, өтірік қасқырлау, өтірік қасқыр емес екенді докажи дегенде жалпы адамсың ғой, жарым, сен қасқыр емессің. Ол бейді аузына келгенді оттайтын да ешкім емес. Біреуді біреуге қасқырға, жануарға теңейтін де ешкім емес. Қасындағы адамға қарап айтсаңшы, жоқ, жалпы айтам, мен сізге жауап беріп жатырмын. Енді бір нәрсе айта кетейін осы жерде. Енді мына жерде қырылыс болып кетті ма, төбелес болып кетті деп жатыр ғой. Мына жерде таныстық болып жатыр. А сен дұрыстап таныссаң, онда қырылыс басталмайтын еді. Сен мына жерде пауза жасадың, сосын ана жақтан сұрақ қояйыншы деді. Сәния кетті ғой сонымен. Достарыңнан көр. Достарыңнан көр. Ал сізге сұрақ қояйыншы, Досхан. Жаңа мен айтып, ой, кешірім сұраймын, Досхан. Просто сізді бірақ рет көрдім ғой, бірақ күн. И мен жаңа айта кеткен сөзге, сіз ешқандай қызбен дос болмайсыз, егер менімен арақатынаста болатын болсаңыз, тіпті менімен таныстықта болатын болсаңыз, Сания және де Галинамен араласпайсыз. Сіз оған көзқарасыңыз қалай? Жоқ, негізі бар ғой, Досхан. Аруаның, ой, ботаның негізі бұл талапты қоятын жері бар. Өйткені дос қыздардан талай жаңағы арақатынаста таяқ жеген. Сол себепті дайын бекен Досхан достарынан бас тартуға? Жоқ па? Шымылдық ашылғанда қандай әсер болады? Сауап болды деп отыр Ерлан. Жарнамадан кейін бірге куәгер болайық, алыстамаңыз. Сонымен мына жақтан Сәния отыр ботаға. Біздің кастингімізден өтесің Досханға қол жеткізу үшін деп. Мына жақтан бота отыр Досхан. Менімен танысатын ойыңыз болса, жалғастыратын болса, онда сіздің айналаңызда ешқандай қыз дос деген болуы мүмкін емес деп жатыр Досхан. Енді осы орайда өзім жауабын айтайын, жаңа сұрақ қойды ғой, жауап бере алмай қалдым. Бота ханым, жаңа сұрағыңызды сіз бірінші бір қайталап жібере аласыз ба? Өтініш. Иә, әлбетте. Егер қазір біз екеуміз таныстықты жалғастыратын болсақ, және де егер сіз болашақ арақатынасқа дайын болатын болсаңыз, айналаңызда қыз достарды көргім келмейді, және есімін атап кеткен қыздарды бөлекше көргім келмейді. Себебі қыз бен ұлдың ортасында бір алып ұшып бара жатқан достық болмайды. Біріншіден, екіншіден бұл жерге сіздер дос емес, жар іздеуге келдіңіздер. Сондықтан менің талабым толықтай орынды деп ойлаймын. Мен сұрағымды Досханға қойдым. Сәния, тыңдашы. Бар өтініш. Бай ғой. Мен сұрағымды қойдым, неге тыңдамайсыздар? 7-ші маусым бойы бұл қыз деген жылап, сықтап, қаншама отырған. И келесі жолы тағы жыламас үшін алдын ала қолға алайын деген ғой. Досхан, әлі шымылдық ашылмаған қыз үшін достарыңнан бас тарта саласың ба? И қазіргі сенің жауабың рәсімен де біздің ары қарай достығымызды шешеді. Я, Сәния, былай айтайыншы, негізі пикми-пикми дейді, ол негізі ол жаман сөз ғой, сен ол сөзге негізі неге разы болып жүргеніңді түсінбеймін. Обрати на меня внимание, де вниманияға зәру болып жүрген қыз, және де сен айтып жатсың ғой, жылап сықтап деп, мен келгеннің бірінші аптасында жылаған жоқпын. Мен жақсы көріп, махаббаттан жыладым. Сен келе салып, жігіттің түрін көре салып, ғашық болып қалдым деп, көзімді ағызған жоқпын. Так что успокойся. Бөліп жарған демеңіздер, мен ақиқат тарапындамын қашанда. Сол себепті Сәния жынағы енді жылап сықтап деп айтып жатсың ғой. Аруана негізі жыламайтын қатысушылардың нөмір топ бірінде тұрған. Бір маусым бойы жыламай, иә, бір жылады, бірақ шын мәнінде жынағы болған жүректі тіліп, екке бөліп, жынағы қанын шығарып, жанды шығаратын мәселеде жылады. Ал былай, бізде қыздарда бар ғой манипуляциялық бір құрал.
жаңағы әлсіз көріну үшін жылай салады, елдің бәрі соны жақтай салады деп. Соны жек көретін қатысушылардың бірі еді негізі. Неге сендер жылай саласыңдар? Сосын мен қосып кететін нәрсем бар. Және Ерланға бір сөз айта кетсем болады ма? Кешіріңіз сөзіңізді бөлгенім үшін. Мен бұл жерге сіздермен ұрсуға келген жоқпын. Мені провокацияға шақырып, тілімді қышытпай тыныш отырсаңыздар деймін. Себебі мен бұл жерде Досханмен танысуға келдім. Менің тілімді қышытып, сіздер дауа таппайсыздар бәрібір де. Сондықтан давайте просто ұрыспай, мирно отырайық. Иә, кеше Досхан кеше ғана келді, ол бады, дұрыс па? Сосын эфир бітті, біз сыртқа шықтық. Біздің менің көлігім мен Галинаның көлігі екеміз бір жерде тұрды, парковкада. Сонымен мен машинамды пока қыздырып, дүкенге кіріп шығайын деп, дүкенге кіріп шыққаным сол еді. Не көрдің десей мен? Не көрдіңіз? Сол бағана сен айтқаның үшін мен рахаттандым да, именно Галина мен Санияға жақындама деген. Енді соны айта кетейін. Сөйтіп дүкеннен күшті болып шықпайын ба? Машинаме баратқым. Сөйтсем, мана үшеуі әдемі болып келе атырға бүйтіп. Бүйтіп, сөйтіп Галина машинасы үшеуі пұқ-пұқ-пұқ етіп. Ерлан. Пұқ етіп кетіп қалып. Соны енді сен тағы да жаңағын мен саған айттым, аттарын атама кеттің да, соны қазір астын ойып тұрып күштіріп айтшы. Екеуіне именно жолыма. Ерлан аға, сөзіңіз бөлейінші. Досхан соған, мен саған жеткен жоқ мәлі тұрдым. Соны қазір қайталап айтып кетті. Досхан енді сен жауап бер, сен неге сен кеше сұрағын келес алдында? Мен сізге сұрағыңызға жауап берейінші, сіз айтшатыз қой, неге кеттің деп. Мен кеше келдім, мен әлі ешқайсыңыз танымаймын, біріншіден, дұрыс па? Енді біз бағдарлама біткен соң шықтық, сосын Галина менің үй жағыма өтеді екен. Таксиге ақша құртпай қой, кеттік, мен сені жеткізіп сала салайын, жолай кетіп бара жатып деп. Солай өтіп бара. Сен өзіңді Галинаның шын мәнінде ондай әдеті бар ғой. Иә, осы тұрғыда бір шақырды, жаңа қатысушыларды қыдыртады. Бірақ шақырды, сұрақты қазір мен айтасын. Абалап сөйлемейсің. Мен сөйлеп жатырмын, күте тұрыңыз. Мына жерде сіздер кімсіздер? Досқан үшін сен бүйтпе, сен сөйтпе деп сіздер Досқан үшін шешім шығаратын ешкім еместер. Ол өз-өзіне жауап береді. Енді сендер бермей жатсыңдар ғой оған өзінің шешімін айтуға. Не деген тыңдау білмейді адам. Жоқ, бұл жерде Досқан, сенікі де қате, сенікі. Жоқ, таксиге ақша құртпа. Ерлан аға, бұрада ешқандай ақша құрту емес, мен де қателік деп санамаймын. Жоқ, сен мені тыңдасай, тыңдайсың ба, не істейсің, мен кете берейін ба? Ерлан аға, сіздер сұрақ тыңда мен. Жоқ, Галина, тұра тұрыңдаршы. Галина саған айтқан кезде такси жоқ, таксиге ақша құртпай қой деген кезде сен айтуың керек едің. Жоқ, Галина, ниетіңе рахмет, мен өзім қайта беремін деп айту керек едің. Ер адамсың сен. Мен Досханды, мен сөйлеп жатырмын, мен Досханды осыдан бір ақ күн емес, тек қана бірнеше айлар бойы танитын адаммын. Так что сіздер ондай әңгіме айтпай қойыңдар. Онда екеуің неге шықсыңдаршы бірге, квартира шықсыңдаршы бірге. Танит екенсіз. Бірге қайтқанда тұрған не бар екен? Ерлан аға, сіз бұл жерде не үшін телеп пішіп отырсыз? Кіммен дос болады, кіммен аралас? Қараш, сен айтып отырсың, бұрыннан бері таймында, бірақ сен жобада бір маусымнан отқан жоқсың, бірнеше маусымнан бері отырсың да, и жобаның жаңағындай шығып кететін сөздерін, жобаның тәртіптерін бәрін білесің, жігітпен кеткен кезде әбзетін ол нәрсе айтылатынын да білесің. Сол нәрсенің бәрін ескере тұра, Досханға айтуың керек. Досхан, бір сенімен жолым болған білгенмен, бірақ ертең бұл әңгімелер шығып кетуі мүмкін. Так что біз бөлек қайта берейік деп айтуына болатын еді негізі. Оны айтқанда да, айтпағанда да, ол мен досым, мен қалай қайтсам да өзім білемін. Так что Галина, мен мына жерде сұрақ қойғым келіп тұр да, енді негізі құралай бар ғой. Галинаның берген жауабына бола мен бір ақ қана тілек айтқым келеді. Досхан, ауырма. Ауырма. Әлбетте. Мүлдем ауырма, өтініш. Шахмырза, Камила ханым, кешіріңіздерші, пожалуйста, жаңадан бері үміткеріме бағанақ, ой, үміткеріме деп кетіп қалды ғой. Досханға, кешірім сұраймын, Досханға қойған сұрағының жауабын сол күйі ала алмадым негізі. Соны сіздер сөз бөлмей тыңдасаңыздар деп өтінейінші, пожалуйста. Өте дұрыс, иә. Досханға кезек берейік, ауырма, жауап бер. Ауырмаймыз ғой. Әлі емес, ауырма жауап. Енді сұрақ қойды, сұраққа жауап бере кетейін. Алдағы уақытта таныстық жалғасатын болып жатса, достарыңды айтпа, көрсетпе деп жатсыз ғой енді. Осы екі қызды шығар дейді. Иә, именно Галина мен Санияны айтып жатсыз. Мен бізде әлі шымылдық ашылған жоқ. Мен сізді әлі көрмегенмін, танымаймын. Сол себептен оны алдағы уақытта көре жатармыз деп ойлаймын. Үйтіп сіз айтатындай жоқ, Бота ханым. Жоқ, тыңдаңыздар. Жоқ, Бота ханым, бұрада сіз Досхан, кешірім өтінемін. Қандай қыз шымылдықтың ар жағында болу керек, сен Галина мен Саниядан бастар жағындай? Енді мен сөзімді до конца әлі айтып болған жоқпын ғой. Бота ханым, сіз жаңадай айттыңыз ғой? Иә, тыңдап отырмын. Енді өз-өзіңізге қатты уверен емессіз ба деген сұрақ та менде. Сіз главное бұл жерде өзіңізге уверен болыңыз.
Дальше барлығы жақсы болады деген менде жауап. Ал онда мен сізге мынандай сұрақ қояйын. Ондай болатын болса, сіз қазір давайте шымылдықты ашпай қойыңыз. Және де осы жерде сіз дос іздеп отыра беріңіз. Үйленбей қойыңыз. Шақмырза, мен айтам. Шақмырза, мен айта кетсем болады ма? Өтті орынды бір ой. Бұл жерде негізі Сания мен сұрақ қойып кетейінші. Сания мен Галина доспыз деп отырған, жақсы дос екенсіңдер, жақсы дос болсыңдар, енді бақытты болған қалап, кішкене тоқтатсаңдаршы. Шүкір Алла. Жоқ, доспыз деп етсең, бірақ тадан кейін жылап отырса, мен таң қалмаймын. Дәл сондай бір сцена көрдік қой. Шүкір Алла деді. Саламатсыз ба, бота. Өткен ара қатынасыңызды қанша уақытта ұмыта аласыз сіз? Қалай айтсам болады, негізі осы уақытқа дейін ойладым ұмыттым деп, ұмытпадым деп ойладым таше. Сосын осыдан бір 2-3 күн бұрын ғана бір-бірімізге көзіміз тоғысып қалды. Сол кезде ойладым, ішімде бір нәрсе екінші ететін шығар деп. Бірақ ешқандай сезім сезбедім и сол моментте қуандым. Сол нәрсені өзімнен білгеннен кейін бірақ осы жерге келдім. Тағы бір сұрақ қоя кетейінші. Сіз қызғандыру үшін келіп тұрған жоқсыз ба сол адамды? Жоқ, біздің арамызда барлығы тоқтаған. Біз тіпті сол күнгі айырылысудан кейін біз бір рет болсын жолыққан жоқпыз. Тез арада ұмыту деген өтірік сияқты меніңше. Көңіл қалу деген дүние болады. Көңіл қалса да ұмыту қиын. Және көзден кеткен көңілден де кетеді. Жақсы көрген адам ешқашан жатыр. Жақсы көрген адам ешқашан негізі ұмытпайды ол адамды. Бірақ мен сізді де көрдім ғой, бұл жерде ғашық болып, мына жерде аузыңыздан суыңыз ағып жатып, ертесі күні жиіркенішті дедіңіз ғой. Кімге ғашық болды? Ғашық болу да тез олай бітеді деп ойлаймын. Жоқ, ғашық болып кімге ғашық болдың? Аминаға? Аминаға? Аминаға маған деген симпатичный болды, содан кейін ғой. Ертесіне ұнамай қалды. Ғашық болды деген ондай емес. Ғашық болсам мен кесіне айта саламын мен. Симпатияңыз да осылай бір күннің ішінде тоқтай алса, 3 айдың ішінде біткен махаббат та бітеді деп ойлаймын. Жақсы, кішкентай қыз сияқты өзіңе қарап ал, өзіңе қарап ал деген. Жоқ, өзіңе қарап ал демедім, просто айттым, сізге сұрақ қойдым Зайнина. Енді мен Ботаға қоя алмай отырмын сұрағымды. Бота, жаңа сен енді мен сені қалай көріп отырмын? Мен өзіңді сырттай сені танымаймын, бірақ абьюзерші қызды көріп отырмын да, жігітке қойып отырған талаптарыңа қарай. Енді мен саған сұрағым, егер досқаның жағынан саған да дәл сенікіндей талап қойса, енді сенің жігіт достарың жоқ емес, бар ғой? Яғни бар ғой. Яғни бар ғой. Сөйтсесем, жігіттеріңнен сол сөйлесетін достарыңнан бас тарта аласың ба? Прям только жігіттердің арасында только досханмен ғана сөйлесесің болды. Повер, да. Сөйте аласың ба? Yeah. Мен бұл жерге тұрмысқа шығамын. Сенбесең сұрақты қойма, құралай. Мен сұрақ қызығып жатырмын, бірағында мен сенбеймін. Сенің мындай сөзіңнен кейін, я. Шақмырда бірнәрсе айтып кетейінші, ана абьюзерші қыз сияқты көрініп жатсың дейді, енді кішкене бір танитын адам ретінде айтқым келіп тұр. Бұл қыз негізі ғашық болып барса, керісінше сол абьюзер жігіттің абьюзіне көніп кететін қыздардың қатарына негізі шығады. Шынайы ғашық болып қалатын болса, сол адам үшін барлығына дайын болып, өзін жаңағындай болады ғой, талаптар сол талаптардан да асып кететін қыз негізі андай. Шынайы ғашық болатын болса. Жігіт үшін бәріне баратын қыз ба? Сүйген үшін, иә. Мен айта кетейін, сәлеметсіз бе, Бота? Бағанан бері енді көріп отырмын ғой, тілімді қышытпаңдар деп айтып отырсыз. Мен қазір до конца айтып алайын, тыңдаңыз өтініш. Одан кейін жоқ, мына жақта Сәния негізі бастаған жоқ та, немене деп ондай. Тек айтты, жақсы жігітке келіпсіз деген сөзден кейін сіз өзіңіз бастап кеттіңіз. Одан кейін байқағаным, мына жақта айтып отырсыз, сен ана кезде жылап едің ғой, сен бүйтіп едің ғой деп, соған қарағанда мына жаққа келмес бұрын осы жобаны адамдарды жақсылап зерттеп, кімге қандай жауап беру керектігін біліп келген секілдісіз. Дайындал. Және де мен ойламаймын, үміткерге шынайы ниетпен келді деп. Бұрынғы атыңыз болғаннан кейін оны ары қаратай шығаруға немесе сондай бір мақсатпен келген сияқтысыз. Бұл менің жеке ойым. Хорошо, мен қазір именно сіздің тарапыңызға негізі қатты шынымен Альмира ауыр сөйлегім келмейді. Себебі сіздің тарапыңызға шынымен сөйлесем, бәлкім өзімнің де қыз болғаннан кейін сіздің көңіліңізге тиім келмейді біріншіден. Екіншіден жалпы мен сіздердің жобаларыңыздың фанатымын. Мен сіздерді жібермей қараймын. Мен ол нәрсені бір ұят деп те санамаймын, және де жоқ, мен қарамаймын деп те айтқым келмейді. Я, мен қараймын. Жоқ, мен айта кетейінші. Осы тұста айтайын болады ма? Біріншіден сен туралы айтқым келмейді деп айтып отырсыз ғой, иә? Жоқ, сенің тарапыңа ауыр сөйлегім келмейді дедім. Иә, ауыр сөйлейсіз ба, жеңіл сөйлейсіз ба? Мен кез келген адам пікірін қабылдай аламын, және адам пікір айтып жатқанда қызық емессің деп андай бір киноларға тойып алған адамдар болды. Я сондаймын. Күлкім пришла деп. Ондай нәрсе менде жоқ. Айтыңыз, келет не ішіңізде, соны айтыңыз. Мен ондайға қарсы емеспін. Мен тек өзімді ойымды айттым. Мына жердің несін білгеннен кейін сіз пікір тыңдауға міндеттісіз. Міндетті емеспін. Мен сіздердің жандарына отырған қатысушы емеспін.
Мен міндетті емеспін, поверьте. Бұл жерде досханы деді, қарап тұрсам, досханы түрі байқұс бірінші үміткері бомба келді. Түрі такси ұстап қаскелен жаққа кетіп қалды ма? Сонымен бірақ кесетке айдардың машинасымен кетіп қалды. Жоқ, осы жерде қыздарды айтып кетсем бола ма? Жаңа айтып жатыр ғой, актриса сияқты бүйтіп жатсың, бүйтіп жатсың деп. Сонда Альмира, сен ойынша жаңағыдай өзінің намысқа тиетін нәрсесін мықты қылып көрсетіп, сол нәрсені өз өзіне келекем қалай өз өзін мазақтап, сол арқылы өз өзін көтеріп жүрген қыздарға қалай дейсің? Өзіміздің арамызда жүрген қыздарға бірінші айту керек деп сондай нәрсені. Мен оларға да айтам. Мен жоқ, мен реально жырым келеді шақырмаса андай нәрсеге, когда бір адам мысалы осы жерде отыр ғой, Сания да Галина да, оларға айтылды сендер пикмисіңдер андайсыңдар деген сияқты, олар сабақ алудың орнына керісінше сол нәрсені бір андай атақ ретінде отырып мынау эфирде отырып алады да, андай жағымсыз қылықтар істеп мына жерде. Мен қарашы, мен түсіндім сені, мен оларды да қолдамаймын. Пик ми деп айтады ғой, иә әрине өздеріне прикол сап, өздерінің атын шығарғаны ол дұрыс емес, бірақ та адамға андай дұрыстап ойыңды айтқан кезде өзін ақтап алу үшін біреудің андай артын қазбалап, біреуді андай төмен түсіру ол дұрыс. Хорошо, Альмира, онда мен саған сұрақ қоя кетейінші, сен айттың ғой бағана екінші сұрағыңда. Иә, бота. Не дейсің, бота? Альмираға онда сұрақ қоя кетейінші, жалпы айтты ғой енді қандай пікір болса да қабылдаймын деп, мен көрермен ретінде өзімнің пікірімді айтайын. Екінші сұрағыңда айта кеттің ғой, бұл жерге сен өзіңнің атыңды танытуға келдің, себебі сенің до атың болған деп. Бірақ сенің де до атың болды ғой, сен соны дәлші дамытуға келдің ба? Жоқ, бұл саған жай ғана сұрақ. Иә, рахмет сұрағыңызға, бірақ ондай нәрсе емес, яғни білмеймін, эфирді жақсылап көрсеңіз білетін едіңіз. Мен жаман нәрсені елге насихат жасап келген жоқпын. Мен көпшіліктің ойын өзгерткім келеді. Но өзгерсе де өздері біледі, өзгермесе де өздері біледі. Жоқ, просто сен өзің қандай болғаннан кейін бәлкім менде сондай деп ойлап отырма деп ойлаған ғой. Жоқ, ондай емес. Мен сіз сияқты жарайды. Шақ мырза, мен айта кетейін. Негізі бар ғой, аяулым, қазір қойшы сұрағын. Жаңа айтып отыр ғой, Альмира, сен ботаға айтып жатыр ғой, дайындалып келгенсің ба деп, меніңше олай емес сияқты. Бота өзінің болашақ жарын таңдап келгеннен кейін барлықтарыңа какой привет, такой ответ жасап жатыр ғой. Және мен қарсымын негізі қыз бен жігіт дос болғанына. Кім кепіл ертеңгі күні, кім Галина, доспыз, доспыз деп саған сөз... Неге Галина, неге Сәния емес? Жоқ, мен айта салайыншы, доспыз, доспыз деп сөз салмасына кім кепіл? Түсінікті. Енді қара, досхан, ешкімді жамандамаймын, даттамаймын, қолдамаймын, тарапқа шықпаймын, өйткені енді бұл да өзімнің қатысушым, сендер де өз қатысушым. Ұтылып жатқан тарап жоқ. Иә, ұтылып жатқан тарап жоқ. Маған анық қанық бір жауап қажет. Қара, бота өте әдемі сипаттады. Онда шымылдықты ашпа, мына жобада достарды жина да үйіңе бара бер деді. Сен бұл жобаға дос жинау үшін келдің бе? Жоқ, мен бұл жобаға дос жинау үшін келген жоқпын. Және мысалы бота айтып жатыр, шымылдық ашылып, екеуміздің таныстығымыз жалғасса ғана, және ары қарай менімен танысқың келсе ғана, онда мына екі қызды достарының қат... Жалпы мен дос деген ұғымды түсінбеймін, мен ертең қызғанамын бәрібір. Сондықтан ондай жаңағы шекараларды бірден сызып қояйын деп айтып отырған артық па? Жоқ, бұл енді артық емес. Мен айтып тұрмын ғой, бұл жерде мені ыңғайсыз жағдайда қалып тұрмын да, қазір екі ортада да. Ал енді қараш, сен енді жалпы бота емес, жалпы сен ұнататын және жарым болады ау деп қабылдаған қыз бен достарының арасында таңдау түсетін болса, қайсын таңдайсың? Достарың болғанда жігіт достарың емес, қыз достарыңның арасында таңдау түсетін болса? Әрине, өмірлік жарым таңдаймын. Өмірлік жарыңды таңдайсың? Әрине. Демек, егер бота ұнаса, шартын орындауға дайынсың? Егер взаимды болатын болса, мен әлі ашық іштен кесіп айтқан жоқпын. Ұнайтын болса деген сол үшін қазақ тілінде болса деген сөздер болады. Қосымшалар болады, яғни былай болатын болса не істейсің дегенде. Бота саған шын жүректен ұнаса, онда қыз достарынан, яғни Сәния мен Галинадан бас тартасың ба? Бас тартқанда таныс болып қалады ғой. Енді өмірлік жарым болып мен конкретно таңдап жатсам, егерде ол кезде енді менің отношениеме зиянын тигізіп жатса, неге бас тартпаймын? Бас тартасың. Түсінікті. Сәния, ренжіп қалдың ба? Жүрген жоқпын, расымен де бәріміз бұл жерде жарымызды іздеп келе отырық қой. Егер менің де болашақ жарым сондай талап қойып атса, ол талабына көнуге дайынмын, бақытты болсын. Бұл жерде бағана маған Құралай былай айтады да, Шақ мырза, негізінде бұл жерде қатысушылар ғой талап қоятын, үміткерлер оны естіп таңдап келеді деп жатыр да. Мен былай айттым оған, Құралай былай айтқым келеді, бізге бота үміткер болып келсе де талаптарын өзі қойып тастайды негізі. Сондай бір қыз да енді. Жоқ, негізі айтсақ, мен былай ойлаймын, жалпы барлық үміткерлер де қатысушымен бір теңдей дәрежеде өзінің талаптарын қоюға құқылы.
Сұрағың бар түсінгенім бойынша. Қыз қызықтырды яғни. Не себептен, неліктен мені таңдап келдіңіз деген сұрақ қойдың келді. Мен сізді былай айта алмаймын, себебі сіздің келгеніңізге бірақ күн болды. Сіздің маған қарапайымдылығыңыз және де түркелбетіңіз ұнады болды. Түсінікті. Сұрағыма жауап алдым. Сұрағыңа жауап алдым. Ал енді қара, мына шымылдықтың қазір шын мәнінде бұл таныстықта мәні өте зор, е? Яғни қара, шымылдықты аштым дегенің, Галина, Сәния, кішкене болды шегара, енді мен сенің көлігіңмен қайтпаймын, кішкене енді субординация сақтаймыз деген сөз, шымылдық ашылатын болса. Сондықтан шымылдықтың ар жағында отырған қыз сені қызықтырып жатыр ма жалпы? Кім екен бұл? Енді қызық болып тұр әрине, кім екен? Досханға, иә, ештеңе қызық болып тұрған жоқ сияқты менің ойымша. Иә, шын, үйтіп тұр жасамай ақ қой, Досхан, біз бәрін көріп отырық. Мен тағы да жыным келіп отыр, Шақ мырза. Дос, мос деген не керек? Не ерік жүрсіңдер ма сендер? Вообще түсінбеймін мен ондай нәрсені. Мен қартайдым, реально қартайдым мен. Сендер дос іздеп келдіңдер ма? Жоқ. Болды, рахметтілік. Дос іздеп келдіңдер ма? Или шынымен үйленуге келдіңдер ма? Шын ғой енді, Шақ мырза. Жоқ, не атылатын Досхан, Бота, саған айтқым келеді, сәттілік. Негізі бар ғой, Галина, Сәния, Досхан, маған мына екі сөздің айырмасын айтып беріңдерші. Енді екеуі де қазақтың сөзі. Айырмашылығы қалай түсінесіңдер? Дос және жолдас. Дос деген ол сені қиындықта көмектесетін, мысалы ішіндегі шер тарқаса алатын, саған бір поддержка беретін адам. Жолдас деген тоже ол алыстан болады тоже. Жолда, типа қалай жолдас деген? Өмірлік жолдасың деп айтқым келеді да, сондай деп. Ал біз Досханға дос ретінде қараймыз? Дос қиын жағдайда көмектеседі. Жолдас қиын жағдайда көмектеспей ме? Ну, көмектеседі ол, егер де өзің өмірлік жарын болады. Досқа сыр тарқатсаң болады, жолдасқа болмай ма? Болады. Болады. Демек айырмашылық. Я, енді Досхан деген айырмашылық бар ғой, бірақ Досхан өзі біледі ғой енді. Едәуір айырмашылық бар. Қандай енді айт? Мен жауап берейінші, былай ғой, бұл жерде ойбай керемет, андай бір-бірімізден аржамайтын доспыз демейміз ғой. Есе болашақта болашақ жарымызды тауып жатқан жағдайда айттым мен, талап оның да ондай талап болатса келсеміз деп. Енді сразу мен айтқым келіп отыр ғой, біз сразу өз жарымызды тауып үйленіп кетейін деп жатқан жоқпыз, бірақ үйленіп кеткенше қасыңда поддержка беретін, бірге түсінетін адам болғаны ол да дұрыс. Бірақ бағана Досханның сөздері бар еді ғой, шымылдыққа мына жерге шықпай қайтқан. Мен бұл жобада бір нәрсе көрсетем сіздерге, қыз бен жігіттің достығы нәрсесін дәлелдеймін деген. Келіп алып бомба озераға, морьяға әкеліп түсіп қалғаны бар да енді. Осы жерде мен айта салайыншы бір нәрсе. Жоқ, мен сұрақ қойған едім. Иә, брат. Енді айтып жатырмын ғой, мен енді кәдімгідей ыңғайсыз жағдайда қалай жатсыздар да, сіздер жан жақтан мені тапап жатсыздар да, мен айтып жатырмын сіздерге, егер өмірлік жарым болатын болса, отношениеде конкретно болатын болсам, неге запрет қояды, мен соны істеймін ғой. Істейсің ғой, дұрыс. Істеймін. Ал енді Сәния мен Галина сен үшін дос па, жолдас па? Мен үшін дос. Өйткені Галина да Сәния да енді маған ішіне сырларын айтады, қиналған кездерін айтады. Жолдас емес, дос. Бәлкім жолдас шығар. Сенің қанша досың бар? Достарым көп емес. Негізі досы көп жоқ емес. Сәния ғана дейсің ба? Жоқ. Шах мырза, жолдасы емес, досы бола берсінші, жолдасқа сөз салып жіберетіні барады ғой жалпы. Осы жерде айта салайын, Шах мырза. Досың сонымен көп пе? Дос бола берсінші. Менің досым? Енді азды көпті баршылық, бірақ енді дос дейтін үш әріп сөздің тұғырын білетін адамдар аз ғой. Сол сен дос деп екеуін атап отырсың ба? Иә? Жолдас емес. Жоқ, жолдас емес. Жоқ, бұл жерде былай айтайын десе, ана екі қыздың көңілін қимай тұр ғой, көңілдерін қимай тұр. Ар жақтан Ботаның да көңілін қимай тұр. Енді былай үзіп жіберейін десе, екеуі отыр көздері жәутеңдеп мына жерде, сондықтан ғой. Досқан, Досқан біздің немізге, көңілімізге қарамай қой, өзіңнің жүрегіңді тыңда, Бота өте күшті қыз. Ботамен бақытты болғанды қалаймын. Мысалы қараш, мен мысалы қыз бен жігіттің арасында достыққа мүлдем сенбейтін жандардың біреуімін. Қыз бен жігіттің арасында жолдастық болады. Мысалы Камила менің жолдасым.
жолдас болған кезде қалай енді? Осы жоба бір жол. Осы жоба төңірегінде таныстық. Камила енді білмеймін бір Әлібекке ренжіп, немесе жаңа отбасылық жағдайында бірдеме туындап қалып, бір өмірін жүрегін тырнап жатқан дүние болып жатса, маған хабарласпайсың ғой сен. Хабарласатын адамдарың бар өзіңнің. Бірақ дей келе, ойбай, Шахкерім саған бөтен деген сөз емес. Жолдаспыз. Және бұл жолдас деген жақсы бір субординация. Мен яғни, Камила, сен маған екі апта болды, хабарласпадың деп ренжуге құқығым жоқ. Өйткені бұл кісінің өзінің жары, отбасы, бала-шаға, жұмысы бар. Камила да маған айтып, мысалы, Шәке, чот, сен бір жыл болды, бізге хабарласпай жүрсің деп ренжи алмайды. Бұл жақсы бір жолдастық деген, амансың ба, көрдім өткен жолы, тілектеспін саған қарғам деп жүре беретін адамдар жолдас, тілектес. Ал дос деген ол саған жаңағы жарың сияқты, ауа сияқты қажет бір адам. Күніне болмаса да бір аптасына екі-үш рет хабарласып, «Эй, чот, сенсіз жалғыз сырап жүрмін» дейтін бір адам, ол көп болмайды, ол ары кетсе. Үшеу болса ең байсың, екеу болса жақсысың, біреу болса оған да шүкір дейтін. Өте қадірлі, қастерлі бір сөз дос деген. Және мына екеуі саған дос яғни. Және қараш, дос дегенге, менің мысалы досым, менімен бірінші сыныптан бастап, 11 жыл бірге оқып, студенттік шағымыз бірге өтіп, үйленген кезде мен оның жігіт жолдасы болып, сөйтіп жүрген адам менің досым. Яғни біздің бір танысу тәжірибеміз балалық шақтан басталған. Ал сіздер әлеуметтік желіде таныстыңыздар. Және доссыздар, е? Және әлеуметтік желіде танысқан екі лайк пен төрт реакцияның арқасында болған арақатынас, болашақ жарыммен таңдауға түскенде деген сияқты әңгімеге түседі, е, таразға? Жоқ, салмайды. Енді бұл жерде енді кәдімгідей қыспақ қалып жүрдіңіздер. Қысылып кеттім. Өзім де қысылып кеттім, қазақша. Бәлкім жолдастарың шығар сені? Жолдастарым. Енді сол сөзді айтуға мәжбүрлеп отырсыздар ғой. Жарайды, егер айтқың келмесе, досым десең досым деп қала беріп тұрсыз. Мен осы жерде айтып салайын, мен қызға екі қыз достың мағынасын білмей отыр ғой. И қазір досқансыз шымылдырықты ашқаннан кейін екі досыңызды да ұмытып кетесіз деген деп айтқым келеді. Мен сұрақ қойсам, оны уақыт көрсетеді. Тағы ботаның кастигіне наоборот сендер өтпей қалдыңдар ғой. Бота, қош келдің, күлеме қуаныштымын. Бота, бізде досқан кеше ғана айтып кеткен болатын, болашақта егер бәрі жақсы болып жатса, сіздерде мен әйелім өнерлі болса да, бірақ үйде отырған қалайым деген сіз оған көз қарасыңыз қандай? Мен үйде отырмаймын. Сіз дайынсыз ба? Жоқ, мен үйде отырмаймын. Себебі мен өзім, байша айтқанда, движениенің адамын. Мен всегда жыбырлап бір жерде жүрім керек. Үйде отыру жағынан болатын болса, бәлкім өзіме бір кәсіп ашып беріп қойса, мен тым болмаса ойым бір нәрсемен ауысып жүретіндей сол жағдайда қарастырып көруге болады. Бірақ әрбір адамның ғашық болса ой өзгереді. Бұл жердегі барлықтарыңыздың қойып отырған талаптарыңыз, ол сіздер шын ғашық болып сол адамды көргенше деп білемін. А дальше сіздер принциптарыңыздан аттайсыздар, өтесіздер. Демек, онда өтеді. Демек, үйде отыруға да дайынмын деп тұрсыз ба? Қатты ғашық болып қалсаңыз. Ол жақсы көрсе, оны талап өзгереді. Ал енді шымылдықтың артында отырған қыз қызықтырса, шымылдықта ашылатын уақыт келді ау деп ойлаймын. Келді ау. Ашайық. Ашайық, ашылсын. Бота деген қызымыз осы міне. Ал міне, ашылды, шымылдық. Үй, майысып қалдың ғой. Жо, барлығы жақсы. Дос, кім ол дос? Не ол дос? Мен де қуаныштым. Бірақ бар ғой, досқан қысқынға алып жібердің ғой деп отсың ғой. Негізі досқанның да айтқанында сөзінде жан бар. Қыз бен жігіттің арасында достық болуы мүмкін екен. Мен қазір ойланып отырмын да, өйткені менің бір қыз досым бар. Есімі Қымбат, бүгін үйленгенімізге 7 жыл. Ой, машалла. Айтпадыңыз ба бағдарламаның басында? Құттықтаушы едік қой. Ол біздің өзіміздің жеке құпиямыз ғой енді. Бірақ дей келе,
бар ғой, Досхан. Шақмырза, құтты болсын. Рахмет. Я, жеті жыл отауласқаныңыз ол аз уақыт емес, кәдімгідей. Жеті деген қазақта киелі сан, сондықтан қымбат, сізді де құттықтаймын. Осылай жеті жыл емес, ары қарай 70 жыл бірге бір жастықта қартаюды нәсіп етсін Алла Тағала. Yeah. Мен былай ойлаймын ғой, Досхан, жаңағы жігіттерден де достан кенде емеспіз, жолдастардан да кенде емеспіз. Бірақ мен шын мәнінде бүйтіп саралап отсам, 100% жанымды, сырымды, құпиямды, тағдырымды кімге тапсыра аламын десем, бірақ қана есім келеді, және ол ер азаматтың есімі емес. Дұрыс айтасыз. Ол кәдімгі өзімнің жарымның есімі. Және менің түсінігім бойынша, яғни сен бір жарым деп, менің әйелім, менің жаңағы тағдырым деп бір кісіні таңдайсың ба, ол сенің досың да болады, кейбір кездері анаң да болады, кейбір кездері әкең де болады, кейбір кездері өзіңнің қызың сияқты болып кетеді. Яғни ол бір адам жаңағы бүкіл сенің қажеттіліктеріңді қамтамасыз етеді. Сен де оған тура сондай бола алуың керексің. Дұрыс айтасың. Толықтай келісемін. Енді жалпы Досхан, енді примерно мінезін көрдің енді біздің ботамыздың. Жалпы қалай саған осылай тілмен бітіп бір нәрсе айтып қояйын десең өзіне бәле табасың? Жалпы қалай өмірде? Оңай қыз емес, бірден айтайын. Яғни ботағыны сипатта, Шақмырза, танисың ғой десең, мен бітіп сипаттайтын едім. Оңай қыз емес, бірақ егер араларыңда махаббат деген дүние пайда болса, сені ату жазасына кескен күннің өзінде бізді бірге атыңдар деп баратын адам. Яғни ол ешқашан сені махаббат деген дүние болса, ешқашан сатпайды. Бірақ ботаның жары болу әлемдегі ең қиын дүниелердің бірі деп болуы мүмкін, өйткені оңай емес. Ей, отыр дедің бе? Яғни қырсығып отырмай қоюы мүмкін. Бірақ оның бір кілтін тапсаң, отыра қойш десең, онда бәлкім отыруы мүмкін. Оның кілтін табу. Мінез деген маған енді сөз емес былайынан келгенде. Сән ғой маған. Және міне сырт келбеттен, енді әр адам бір-бірін бірінші рет көрген кезде сырт келбеттен бағалайды ғой. Енді ботада, аруананыңда жасырын емес, сырт келбетке көңіл аударатыны. Сен де сырт келбетке көңіл аударасың. Енді әуелі бір-бірінің сырт келбеті бойынша талғамдарынан шықты ма? Және егер таныстық жалғасатын болса, онда жолдастар. Бай-бай. Ал жалғаспайтын болса, ең үлкен интрига мен үшін осында. Жауабы қандай болады екен? Жарнамадан кейін.